Жастар және сыбайлас жемқорлық. Бүгін Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапхананың қабырғасында осындай тақырыпта TEDx форматында конференция өтті. Яғни жиында әртүрлі тақырыптағы спикерлер кезек-кезек ортаға шығып дәріс оқыды. Ал тыңдаушы қауым қаладағы колледждердің студенттері. Барлығы 30-ға жуық қыз жігіт кезекті рет қоғам дертінің соңы жақсылыққа апармайтындығы туралы ақпаратқа қанық болды. Студенттермен тілдесу үшін іс-шараға жергілікті білім ордасының қызметкері Инна Джемалединова да келіп отыр. Я сегодня хочу продемонстрировать сегодняшней аудитории. Жиналған қауымға Қозыбаев университетінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы жұмыстар туралы айтпақпын. Біздегі бұл жұмыс бір бағытта ғана жүзеге аспайды. Соның бірін айта кетейін. Студенттер емтихан тапсырмасын алғаннан кейін QR-кодты сканерлейді, сосын тапсырады. Мұғалім кімнің жұмысын тексеріп жатқанын білмейді. Осылайша парақорлық көрсеткішін азайтуға септесіп жатырмыз.